сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер, менің есімім Гүлназ. Бүгін сіздермен осындай әдемі тез тоқылатын көбелекті тоқып беретін боламыз. Бұл көбелекті тоқу үшін біздерге жіп, крючок және де қайшы қажет болады. Менде 100% хлопок, 50 граммда 282 метр және екінші номерлі крючокпен тоқуым және 1:25 миллиметрлік крючокпен тоқитын боламын. Видеоны қарамас бұрын, достар, видеоға лайк басып, менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен дөңгелекше жасаймыз. Осы дөңгелекшенің ортасына үш воздушный петля, столбик с накидом. Үш воздушный петля бізде бір столбик с накидом алмастырады. Екі воздушный петля, тағы да столбик с накидом. Бір, екі, екі столбик с накидом, екі воздушный петля, екі столбик с накидом тоқимыз. Бір, екі, екі воздушный петля, тағда екі столбик с накидом тоқимыз. Екі воздушный петля. Неке осылайша біздер 16 столбик с накидом тоқуымыз қажет. Яғни 16 столбик с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 столбик болды. Енді тағы да 8 столбик тоқимыз. Яғни 2 столбиктен болған кезде бізде 4 болды. Неке 1, 2, 3, 4, 4 столбик. Ортасында 2 воздушный петля бөліп тұр. Осындайдан енді тағы да 4 тоқимыз. 2 столбик с накидымнан 2 столбик с накидом, 2 воздушный петля, 2 столбик с накидом, 2 воздушный петля, 2 столбик с накидом, 2 воздушный петля, 2 столбик с накидом, 2 воздушный петля. Енді осылай 2 столбиктен қосқан кезде бізде 4 тоқуымыз қажет. Ал бір-бірден есептегенде 8 столбик тоқуымыз қажет. 4 столбик, тура осылай 4 столбик тоқимыз. Ортасында 2 воздушный петля бөлініп тұр. Өзіміз тоқып шығайық. Неке қатар тоқып алдық, енді шебімізді тартамыз. Бірінші петлямен біріктіреміз. Енді біздер мына 2 воздушный петля тұрған жерге, яғни аркаға мінекей келуіміз қажет. Ол үшін біріктіру арқылы келеміз. Яғни бірінші столбикпен, онан кейін ортасына біріктіру арқылы келеміз. Тағы да 3 воздушный петля келесі қатар. Осы жерге столбик с накидом біреу және екеу. Ал үшінші столбик бізде 3 воздушный петля, 3 столбик с накидом, 3 воздушный петля. Осы жерге тағы да 3 столбик с накидом. Столбик с накидом тоқылуы менің каналымда бар. Сілтемесін төменге қалдыратын боламын. Описание қалдырамын. Тағы да келесі аркаға тура осылай тоқимыз. Яғни 3 столбик с накидом, біреу, екеу, үшеу, 3 воздушный петля, 3 столбик с накидом. 1, 2, 3. Екеу, осылайша
әрбір алдын қатарда 2 воздушный петля, неке осы жерге барлығын тоқып шығамыз. 3 столбек сынай кетім, 3 воздушный петля, 3 столбек сынай кетім. Айналдыра өзіміз тоқып шығайық. Неке қатар тоқып алдық, енді бірінші петлямен біріктіреміз да қатарды аяқтаймыз. Енді ақ жіпті қиып тастаймыз. Түйеміз. Сонан кейін мына жіпті жасырып қоямыз. Енді мен басқа жіппен тоқимын міне. На петля крючомызды кіргіземіз. Жібімізді іліп аламыз. Сонан кейін неке. Бізде столбек сынай кетім мұнда, столбек сынай кетім. Сол екеуінің ортасына столбек безіне кеті тоқиымыз. Онан кейін аркаға міне 6 столбек сынай кетін тоқиымыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 столбек сынайды, 1 воздушный петля, осы жерге тағда 6 столбек сынайды тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Енді келесі бізде 3 столбек сынай кетім, одан кейін тағы 3 столбек сынай кетім. Сол екеуінің ортасына столбек безіне кеті тоқимыз. Онан кейін 3 воздушный петля бізде, осы аркаға 6 столбек сынай кетім тоқимыз. Екі, үш, төрт, бес, алты. Алты столбек сынай кетім, бір воздушный петля. Осы жерге тағда 6 столбек сынай кетім тоқиымыз. Екі, үш, төрт, бес, алты. Алты столбек сынай кетім. Онан кейін үш столбек сынай кетімнің ортасына, екі столбек сынай кетімнің ортасына столбек безіне кеті. Арқарай тұр осылай. Әрбір арқаға 3 воздушный петлясы бар. Айналдыра осылай тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық қатарда аяқтап. Неке тоқып алдық. Енді мына бірінші петлямен біріктіреміз. Қатарды аяқтаймыз. Мына жіпті қиып тастаймыз. Түйеміз. Енді қайтадан ақ жібімізді аламыз да обвязка жасап шығамыз.
Чуымызды кіргізіп, жібімізді іліп шығарамызды. Келесі петляға стойып безіне кеті тұқаймыз. Осылайша, әрбір петляға стойып безіне кетіні тұқып шығамыз. Стойып безіне кеті. На воздуш ортасындағы бөліп тұрған, столбик сынакетімді бөліп тұрған воздушный петляға да столбик безіне кеті тоқаймыз біреу. Онан кейін тағы да әрбір петляға столбик безіне кетін тоқып шығамыз. Столбик безіне кеті. Столбик без накида, столбик без накида. Неке, онан кейін, бізде алдын қатарда столбик без накида бар, е? Ол столбик без накидан біздер тоқмаймыз, тастап кетеміз, да? Келесі петляға тоқи береміз, келесі петляға бастап тоқи береміз. Яғни, алдын қатарда бірінші 6 столбик с накидами тоқи. Соған 6 столбик без накида тоқаймыз. Онан кейін 1 воздушный петляға 1 столбик без накида, онан кейін 6 столбик без накида. Осылайша тоқып шығамыз. Тек біздер алдын қатарда столбик без накидан тоқмаймыз. Столбик без накида тоқмаймыз, келесі петлядан бастап тоқи береміз. Неке осылайша айналдыра тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Айналдыра тоқып шығамыз да, бірінші столбикпен біріктіріп, қатарды аяқтаймыз. Өзіміз тоқып шығайық осы қатарды. Неке мен тоқып алдым соң қатарды, онан кейін бірінші петлямен біріктіріп, қатарды аяқтадым да, жібімді қиып тастадым. Енді мына жібтің барлығын жасырып қоямыз. Неке біздің көбелеміз осылай тұрады. Енді көбелектің кеуде жағын тоқаймыз, яғни осылай разделить етіп тұратын кеудесін тоқитын боламыз. Мен жасыл жіппен тоқитын боламын. Және бірде 25 мм крючокпен тоқаймын. Сегіз воздушный петля. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сегіз воздушный петля. Жоқ, 8 воздушный петля емес, 10 воздушный петля тоқайық. 8 воздушный петля бізде жетпейді екен. Сегіз, 10 воздушный петля. Көбелектің денесіне енді мұртына 6 воздушный петля тоқаймыз. 3, 4, 5, 6. Екінші петлядан бастап столбик без накида тоқаймыз. Яғни 5 столбик без накида біреу. 2, 3, 4, 5.
Енді тағы да екінші жағына топаймыз. Үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Алты воздушный петля. Екінші петлядан бастап, столбик без накида топаймыз. Яғни, бес столбик без накида. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Енді 10 столбик без накида тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, соңғы 10. 10 столбик, енді кішкене ұзынырақ етіп қиямыз. Түйіп тастаймыз. Екі. Енді мына қысқа жіпті артқы жағына жасырамыз. Ал мына жіппен, ұзын жіппен көбелегімізге осылай қойып тігеміз. Не кеудесін тігетін боламыз. Тікпес бұрын на көбелегімізді осы нақты жіптерін жасырамыз. Онан кейін үтікке басып аламыз. Парыны және нанда басып аламыз. Сонан кейін екеуін біріктіріп тігетін боламыз. Кәдімгі инені осы жіпке кіріп нанды басып аламыз. Онан кейін көбелек екеуін біріктіреміз. Яғни, мына ұзын бөлігімен тігіп шығатын боламыз. Сосын барлығын өзіміз жасап шығайық. Неге мен барлығын тігіп алдым, сонымен осындай көбелекті тоқып шықтық. Бұл көбелекпен тоқыма бұйымдарын әсемдесеңіздер болады. Яғни, шапка, шляпа, панамкаларды әсемдеуге болады. Егер де видеоның соңына дейін қараған болсаңыздар, видеоға лайк басып, өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Және видеоны өздеріңіз достарыңызбен бөлісіңіздер. Ең басты менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы шығатын видео сабақтар жіберіп алмас үшін қоңырау жанын басып қойыңыздар. Келесі сабағымызда кездескенше сау болыңыздар.